Сәлем, құрметті оқушылар! Сіздермен бүгін 4-ші сыныптың 119-ші сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы – қорытындылау. Бірінші есеп тапсырмаларды орындап, қандай жануар Қазақстанның қызыл кітабына енгізілгенін анықта. Тапсырмалар астыңғы бөлігінде, яғни бағанды түрде көрсетілген, ал жауаптары жанында қатар бойынша орналасқан. Сол жерден жауаптарын таңдайтын боламыз. Бірінші. Қосуды орында 25-тен 14-ке 25-тен 7-ні қосамыз. Сонда бөлшектің бөлімі сол күйі тұрады, яғни 25 болып өзгеріссіз қалады, ал алымы болса 14-ке 7-ні қосамыз. Сонда 21 болады. Олай болса біздің жауабымыз 25-тен 21. Сонда біз Б деген әріпті алады екенбіз. Бірінші сонда Б-ні қоямыз. Келесі азайтуды орында 4-тен 9-дан 4-тен 6-ны азайтамыз. Бөлшектің бөлімі 4 болып тұра береді, ал алымы болса 9-дан 6-ны азайтамын, 3 қалады. Сонда 4-тен 3 деген жауап болады. Олай болса, екінші әріп бізде А деген әріп болады. Келесі бөлімі 17-ге тең дұрыс бөлшекті тап. Дұрыс бөлшек дегеніміз бөлшектің бөліміне қарағанда алымы кішкентай болуы керек. Сонда ол дұрыс бөлшек болады. Бөлшектің бөлімі барлығында 17 болып тұр, ал алымы бөлімінен кішкентайы бұл 17-ден 14. Сонда Р деген әріпті қояды екенбіз. Келесі аралас санды тап. Аралас сан дегеніміз бүтін саны бар бөлшек сан, яғни 1/7-ден 1. Олай болса, Ы деген әріпті қоямыз. Келесі бөлімі 4 болатын бұрыс бөлшекті тап. Бұрыс бөлшек дегеніміз бөлшектің бөліміне қарағанда алымы көп болуы керек, немесе бөлімімен бірдей болуы керек. Сонда 4-тен 4 деген сан бұл бұрыс бөлшек болады екен. Олай болса, С деген әріпті қоямыз. Сонда, Қазақстанның қызыл кітабына енгізілген жануар бұл барыс екен. Келесі екінші есеп – есепті шығар. А есебі – Қазақстанда далалы жағдайға бейімделген өсімдіктердің 250 түрі бар. Бұл Қазақстандағы барлық өсімдіктердің 48-ден 2 бөлігін құрайды. Қазақстанда барлығы қанша өсімдік бар? Бұл жерде 250 дегеніміз 2 ғана бөлігі, яғни 48-ге бөлген кезде 2 ғана бөлігін 250 құрап тұр. Енді бізге барлығын анықтау керек, ол үшін 1 бөлігін тауып алайық. Сонда 250-ді 2-ге бөлеміз. 1 бөлігі шығады, және барлығын анықтау үшін 48-ге көбейтеміз. Сонда 1 бөлігі 125 болады. Оны 48 бөлікке көбейтеміз. Сонда барлығы 6000 өсімдіктің түрі болады. Жауабы: Қазақстанда барлығы 6000 өсімдік түрі бар. Келесі Ә есебі кері есеп құрастыр және шығар. Барлығы 6000 өсімдіктің түрі бар. Далалы жерге бейімделген өсімдіктер 48-ден 2 бөлікті құрайды. Сонда далалы жағдайға бейімделген өсімдіктердің қанша түрі бар? Ол үшін 1 бөлікті анықтап аламыз. 6000-ды 48-ге бөлеміз. Себебі 48-ге бөліп, соның 2-уін алған болсақ, далалы жағдайға бейімделген өсімдіктің түрі шығады. Олай болса, 6000-ды 48-ге бөлсек, 125 болады. Оны 2 бөлікке көбейтемін, сонда 48-ден 2 бөлігі 250-ді құрайды. Жауабы: 250 түрі бар. Келесі үшінші есеп салыстыр, мұқият бол. 12-ден 1 сағатты 15-ден 2 сағатпен салыстыру керек. Ол үшін біз оларды минутқа айналдырып аламыз. 12-ден 1 сағат дегеніміз 60-ты 12-ге бөліп, соның 1 бөлігін алу деген сөз. Сонда 5 минут болады. Ал 15-ден 2 сағат дегеніміз бұл 60-ты 15-ге бөліп, соның 2-уін аламыз деген сөз. Сонда ол 8 минутты құрайды. Олай болса, 5 минут пен 8 минутты салыстырсақ, 8 минут үлкен. Олай болса, 15-ден 2 сағат үлкен болады.
Сол сияқты 5-2 центнер дегеніміз 40 килограммды құрайды. Ал 50-ден 1 тонна дегеніміз 20 килограммды құрайды. Екеуін салыстыратын болсақ, 40 килограмм көп болады. Яғни 5-2 центнер үлкен болады. Келесі 8-ден 7 тәулік дегеніміз 21 сағат, 3-ден 1 тәулік дегеніміз 8 сағат. 21 сағат үлкен болады. Келесі 10-9 килограмм дегеніміз 900 граммды білдіреді. Ал 5-2 килограмм дегеніміз 400 граммды білдіреді. Сонда 900 грамм үлкен болады. Яғни 10-9 килограмм үлкен. Келесі 4-ден 3 метр дегеніміз 75 сантиметр. Ал 2-ден 1 дециметр дегеніміз 5 сантиметр. Сонда 75 сантиметр үлкен болады. Келесі 10-3 дециметр дегеніміз 3 сантиметр болады. 25-ден 1 метр дегеніміз 4 сантиметр болады. Сонда бізде 4 сантиметр үлкен болады. Яғни 25-ден 1 метр үлкен. Келесі 4-ші есеп есепті әр түрлі тәсілмен шығарып көр. 4-ші А сыныбында 30 оқушы бар. Оның 10-3-і табиғатты қорғаушылар үйірмесіне, 10-5-і экологтар үйірмесіне барады. Бұл үйірмелерге барлығы қанша оқушы қатысады? Бұл есепті екі түрлі тәсілмен шығарамыз. Бірінші тәсіл бойынша жеке-жеке анықтаймыз. Яғни, 30 оқушының 10-3 бөлігі дегеніміз 10-ға бөліп, оның 3 бөлігін аламыз деген сөз. Сонда тең 9 оқушы табиғатты қорғаушылар үйірмесіне барады. Енді экологтар үйірмесіне баратын оқушының санын анықтаймыз. Ол үшін 30-ды 10-ға бөлемінде 5 бөлігін аламын. Яғни, 10-5 бөлігі. Бұл 15 оқушы болады. Сонда барлығы үйірмеге қатысатын оқушыларды анықтау үшін 15-ке 9-ды қосамыз. Сонда барлығы 24 оқушы қатысады. Ал енді екінші тәсіл бойынша бірінші бөліктерін қосып алайық. Яғни 10-3 бөлікке 10-5 бөлікті қосып алам. Яғни бұл барлық үйірмеге қатысатын оқушылардың саны. Сонда 10-8 бөлік оқушы үйірмеге қатысады. Олай болса, 30 оқушының 10-8-ін анықтаймыз. Ол үшін 10-ға бөлемінде 8-ге көбейтемін. Сонда тең 24 оқушы болады. Жауабы, бұл үйірмелерге барлығы 24 оқушы қатысады. Келесі 5-ші есеп есептерді шығар. А есебі хайуанаттар бағындағы ағайулар үшін хауыз салынды. Хауызға су 2 құбыр арқылы құйылады. Бір құбырдан 37 литр минут, ал екіншісінен 42 литр минут жылдамдықпен су құйылады. Хауызға барлығы 25280 литр су сиятын болса, онда ол қанша уақытта толады? Бірінші екі құбырды қосып алу керекпіз, яғни екеуінен бір уақытта құйылып жатқандықтан біз ортақ жылдамдықты анықтау керекпіз. Ол үшін 37 литр минутқа 42 литр минутты қосамыз. Сонда толтыру жылдамдығы 79 литр минут болады. Енді барлық құйылатын суды жылдамдыққа бөлеміз. Сонда 25280 литрді 79 литр минутқа бөлеміз. Сонда бізде минутпен уақыт шығады 320 минут. Сонда жауабы 320 минутта толады. Келесі әй есебі хауызға бір құбырдан 38 литр минут жылдамдықпен су құйылып, екінші құбырдан 42 литр минут жылдамдықпен сыртқа ағады. Егер су құйылғанға дейін хауызда 100 литр су болған болса, онда 20 минуттан кейін хауызда қанша су болады? Бұл жерде бір құбырдан құйылып жатыр, бір құбырдан сыртқа ағып жатыр. Енді қаншасы ағып жатыр, нақтырақ білу керек біз. Олай болса, 42 литр минут пен ағып жатыр.
Осы жылдамдықтан құйылып жатқан жылдамдықты алып тастау керекпіз. Сонда 38 литр минутты алып тастаймыз. Сонда жалпы ағып жатқан жылдамдығы 4 литр минут екен. Енді 20 минуттағыны анықтау керек, ол үшін 20 минутты осы 4-ке көбейтеміз. Сонда 80 литр ағады екен 20 минутта. Бастапқыда хауызда 100 литр су болды, енді бізде қанша су қалды, соны анықтау керек, ол үшін 100 литрден 80 литрді алып тастаймыз. 20 литр су қалады екен. Жауабы 20 литр су қалады. Келесі 6-шы есеп есепте. Амалдар бойынша орындаймыз. Бірінші өрнектің бірінші амалы бұл көбейту амалы болады. Екінші амал бөлу амалы болады. Үшінші жақшаның ішіндегі азайту болады. Төртінші жақшаның сыртындағы азайту болады. Сонда өрнектің мәні 102705 болады. Келесі екінші өрнекте бірінші амал жақшаның ішіндегі көбейту амалы болады. Және тағы да екінші амал көбейту амалы болады. Үшінші азайту амалы болады. Төртінші бөлу амалы болады. Сонда есептің жауабы 304 болады. Келесі жетінші есеп есепті шығар. Велосипедші мен мотоциклші бір уақытта, бір пункттен, бір бағытта жолға шықты. Мотоциклшының жылдамдығы 40 км сағат, ал велосипедшінікі 12 км сағат. 3 сағаттан кейін олардың ара қашықтығы қандай болады? Яғни 3 сағаттан кейін мотоциклші велосипедшіге қарағанда озып кетеді. Сол озып кеткен кезде екеуінің ара қашықтығы қандай болады, соны сұрап тұр. Ол үшін В қашықтау жылдамдығын анықтау керекпіз. Бұл екеуінің жылдамдығының айырмашылығы, яғни V1-ден V2-ні азайтамын. Сонда 40-тан 12-ні азайтамын. 28 км сағат болады. Енді осы жерден ара қашықтықты тапсақ болады, сонда сыны табу үшін V қашықтауға Тыны көбейтеміз. 28 км сағатқа 3 сағатты көбейтеміз, сонда арасы 84 км болады. Жауабы 84 км болады. Келесі 8-ші есеп тапсырманы орында. Біз дүкеннен биіктігі 17 сантиметр лимон көшетін және биіктігі 12 сантиметр раушангүл көшетін сатып алдық. Егер дұрыс күтім жасалатын болса, лимон бір аптада 3 сантиметрге, ал раушангүл 4 сантиметрге өседі. Неше аптадан кейін лимон мен раушангүл көшеттерінің биіктігі бірдей болады. Бастапқыда лимон ағашы 17 сантиметр болса, бір аптадан кейін 20 сантиметр болады. Екі аптадан кейін 23 сантиметр болады. Үш аптадан кейін 26 сантиметр болады. Төрт аптадан кейін 29 сантиметр болады. Бес аптадан кейін 32 сантиметр болады. Енді раушангүлге байланысты ол аптасына 4 сантиметрге өседі. Олай болса, 12 сантиметр болып тұрған еді, бір аптадан кейін 16 сантиметр болады. Екі аптадан кейін 20 сантиметр болады. Үш аптадан кейін 24 болады. Төрт аптадан кейін 28 болады. Бес аптадан кейін 32 болады. Олай болса жауабы 5 аптадан кейін лимон мен раушангүл көшеттерінің биіктігі бірдей болады. Келесі 9-шы есеп тапсырманы орында. А есебі жаз бөлімі 25 болатын дұрыс бөлшек. Дұрыс бөлшек дегеніміз бұл бөлшектің бөлімі алымынан үлкен болу керек. Яғни 25-тен 4 десек болады. Немесе 25-тен 20 десек болады. Немесе 25-тен 1 десек болады. Енді алымы 25 болатын бұрыс бөлшек. Бұрыс дегеніміз алымы үлкен болу керек. Олай болса,
25-ті алымына жазамыз, яғни 25-тен кіші санды бөлшектің бөліміне жазамыз. 20 деп жазсақ болады. Және де 20-дан, 20 жаздық қой, 18-ден 25 десек болады. Және де 1-ден 25 десек те болады. Келесі әйесебі. Осыған ұқсас тапсырма құрастыр. Бөлімі 41 болатын дұрыс бөлшек. Жазайық. 41-ден 2, 41-ден 5, 41-ден 19. Енді алымы 41 болатын бұрыс бөлшек. Яғни 41 бөлінген 20. 41 бөлінген 32. Немесе 41 бөлінген 41 десекте болады. Келесі 10-ші есеп есепті шығар. Құлпынайдан тосап қайнату үшін оның 3 бөлігіне 4 бөлік қан қосылады. 8 кг 400 грамм тосап қайнату үшін қанша құлпынай алу қажет? Бірінші бөліктерді қосып аламыз, яғни 3 бөлікке 4 бөлікті қосып аламын, сонда 7 бөлік болады. Енді барлығы 8 кг 400 грамм, ал бұл бізде 8400 грамды білдіреді. Себебі 1 килограммда 1000 грамм бар. Олай болса, 8400 грамды 7 бөлікке бөлеміз. Сонда 1 бөлігі анықталады. Сонда 1 бөлігі 1200 грамм болады. Енді осы 1 бөлікті құлпынайдағы 3 бөлікке, қанттағы 4 бөлікке көбейтеміз. Сонда 1200-ді 3-ке көбейтемін. 3600 грамм болады. Және де 1200-ді 4-ке көбейтемін. Сонда 4800 грамм болады. Сонда бізге 3600 грамм құлпынай қажет екен, ал ол 3 кг 600 грамды білдіреді. Жауабы 3 кг 600 грамм. Келесі 11-ші есеп есепті шығар. Екі автокөлік бірдей жылдамдықпен жүріп келеді. Біріншісі 360 км, екіншісі 480 км жол жүрді. Егер біріншісі екіншісіне қарағанда 2 сағат кем жүрген болса, онда автокөліктің әр қайсысы қанша сағат жолда болды? Ең бірінші олардың жүрген жолдарының айырмашылығын анықтайық. Яғни 480 км-ден 360 км-ді алып тастаймыз, сонда 120 км артық жүрген боп тұр. Егер біріншісі екіншісіне қарағанда 2 сағат кем жүрген болса дейді, олай болса 120 км-ді 2 сағатқа бөлеміз, сонда жылдамдығы 60 км/сағат болады. Бұл жерде екеуінің жылдамдығы бірдей, сонда V1 мен V2 бірдей. Осы жерден уақыттарын анықтасақ болады. T1-ді табу үшін S1-ді V1-ге бөлемін. Ал бізде S1 360, V1 60. Екеуінің жылдамдығы бірдей. Сонда бірінші автокөлік 6 сағат жолда болады. Енді екінші автокөліктің уақытын анықтайық. Ол үшін T2-ні анықтаймыз. S2-ні V2-ге бөлеміз. 480-ді 60-қа бөлеміз. Сонда 8 сағат жолда болады. Жауабы бірінші автокөлік 6 сағат, екінші автокөлік 8 сағат жолда болады. Сонымен, құрметті достар, біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақты көру үшін каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау-саламатта болыңыздар.